Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Ta'ala başımızın bugün neki осы мәжіліске келген адамдарымызға сауаптан жасын, ниеттеріміздің баршасын қабыл етсін. Жалпы бүгінгі тақырыбымыз Құранның артықшылығы жайында болмақ. Бисмилла, бұл тақырыптың жалпы бастамасын білесіздер, қасиетті Құранда жын деген сүре бар. Жын сүресі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Меккенің сырт жағында бір сахабасымен намаз оқиды. Сол намаз оқып жатқан кезде жындар жиналып, жаңағы пайғамбарымыз енді намазда Құран оқиды ғой. Сол оқыған Құранды тыңдап имамға келеді. Сөйтіп олар не деп айтады? Астағфиру билла. Алла тағала Құранда не дейді? Фақалу инна самиъна Құранан аджаба. Олар пайғамбарымыз оқыған естіп, біз бүгін біз дейді. Ғажайып сондай бір Құран естідік дейді. Ғажайып бір Құран. Сондай Құран ол. Яхди иля рушди фааманна бих. Ол тура жолға бастайтын Құран, біз оған иман еттік. Уалан нушрика би раббина ахада. Біз енді Раббымыз Аллаға ешқандай серік қоспаймыз дейді. Қарайтын болсақ, сондай бір ғажайып Құран деп тұр. Ғажайып бір Құран. Енді пайғамбарымыздан көптеген хадис жетті осы Құранға қатысты. Соны жеке-жеке түсіндіріп баяндайтын болсақ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не дейді? Афдалу ибадатил умматы тилаватул Құран. Үмметінің ішіндегі ең артықшыл болған, артық болған құлшылық не ол? Құран оқу деген. Құран оқу. Және тағы бір хадисінде хайрукум ман тааллама аль-Құрана ва аллямаху. Сендердің ең жақсыларың Құранды оқып, Құранды үйреніп, оны үйреткендерің деп келеді. Яғни бұл жердегі мақсат не? Адам Құранды, яғни қандай хайыр бар деп ойлауы мүмкін? Сауап бар, әлбетте сауап бар. Бұл жерде мақсат сауапта емес, сіз сол Құранды оқу үйрету арқылы діннің үкімдерін, аят хадистердің үкімдерді оқып, келешек ұрпаққа, бала шағаңызға дінді үйретіп жатырсыз. Құранды қорғау арқылы ислам дінін қорғап жатырмыз. Міне бұндай хайыр бар. Бұл жерде хайыр деген сауап тек қана сауап емес, басқа да жақсылықтардың бәрін қамтып отыр. Және мынандай бір ғалымдардың сөзі бар. Қандай? Иқрауль Құрана. Құранды оқыңдар. Уала тағарраннакум хазихи аль-масахиф муалляқата. Үйлерінде болсын, басқа жерде болсын, ілім тұрған Құранда сендерді алдатпасын дейді. Кейде болады үйде Құран ілім тұрады. Олар сені алдатпасын дейді. Неге? Фаинналлаха ла юазибу қалбан хуа йуқан ли Құран. Кімнің жүрегінде Құран болған болса, кім Құранды тоқтатқан болса, Алла Тағала азаптамайды дейді. Яғни Құранды алдық па, оны хақысын беріп оқуымыз керек. Алғаннан кейін хақысын беріп оқуымыз керек, үйренуіміз керек. Енді келесі бір хадисте иқрауль Құрана. Ибн Масуд пайғамбарымызға жеткізіп отыр. Не дейді? Құранды оқыңдар. فإنكم تؤجرون عليه بكل حرف منه 10 حسنات. Сендер әрбір оқыған әріп үшін 10 есе сауап аласыңдар. Мысалға айтайық. Өзіміздің Ықлас сүресі. Құл хуаллаху ахад. Пайғамбарымыз бүйтіп айтып отқан жоқ. Құл бөлек сауап, Аллаху бөлек сауап, ахад бөлек сауап. Жоқ, олай емес. Құлдың ішінде қоф пен ләм екі әріп бар. Осы екеуін қоа әрпіне 10 сауап, ләм әрпіне 10 сауап. Әрқайсысында жеке-жеке сауап бар деп отыр. Көрдіңіздер ма? Қандай? Қандай бір мұғжиза? Және Иқрауль Құрана тағы да бір хадис келеді. Құранды оқыңдар. فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Өткен ол қиямет күні сол оқыған адамына шапағатшы болып келеді. Яғни кіші күнәсінің кешірілуіне, күнәлерінің кешірілуіне не болады? Шапағатшы болады екен Құран. Құранымыз. Және енді мынау Хазрет Али радиаллаху анху былай дейді. Мынандай бір мысал келтіреді, жалпы айтады. Фаласун ля язидна фил хифз. Үш нәрсе бар дейді. Адамның мынау жаттау қабілетін арттыратын. Және везхибн балғама. Мынау қақырық дейді, түкірікті кетіретін үш нәрсе бар дейді. Ол не дегеніңізде біріншісі ассивак, мисвак қолдану. Десі қолдану. Екіншісі ассияму, ораза ұстау. Үшіншісі оқираатул Құран. Құран оқу екен. Яғни адам жаттау қабілетін арттырғысы келсе, одан қалды жаңағындай түкірік қақылықты тастағысы келсе, осы үшеуін орындасын дейді. Ал енді қараңыз, былай болатын болса, бір адам ораза ұстады, мисуақ қолданды, Құран оқитын болса, осы үшеуін бірдей жинап істейтін болса, қандай сауап болған? Ол қандай жаттау қабілетті арттырмақ? Көрдіңіздер ма? Пайғамбарымыз ибн Масудтың осындай бір керемет сөзі бар екен. Енді
тағы да бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не дейді? Иннал лази лайса фи джауфихи шайун мин аль-Қуръан каль байтил харби. Расында Құраннан ешбір нәрсе жаттамаған адам, Құран білмеген адам не секілді? Қираған үй секілді. Яғни бұл жерде қираған үй деген мақсат берекет болмаған, ешбір тыныштық болмаған сондай бір үй секілді дейді. Құран жоқ адам, Құран жаттамаған адам. Жүрегінде Құраннан ешбір нәрсе болмаған адам сол секілді дейді. Яғни өмірі сондай берекетсіз. Және ғалымдарымыз былай дейді, әрбір әкеге баласына үш нәрсені үйрету керек. Үш нәрсені міндеттеу керек. Біріншісі, әдемі есім, жақсы бір есім қою керек баласына. Әрбір әке. Екіншісі, сүннеттеу дейді ғой қазақша айтқан кезде. Сүннетке отырғызу керек. Үшіншісі, Құран үйрету керек баласына. Құран үйрету керек. Міне, сонда ғана не? Не үшін ертең Құран үйреткеннен кейін ол үйреткен адам өзінің сауабы емес пе? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не дейді? Сен барлығымыз өлесің деді. Өлетініміз анық, бірақ үш нәрсе бар, үш амал бар, үнемі жалғасып тұратын. Ол қандай? Біріншісі, мына дүниеде жасап кеткен ізгі амалы. Мына дүниеде жасап кеткен ізгі амалы. Айтайық, бір адам болуы мүмкін, мешіт салу мүмкін, бір ауылға барып құдық ашуы мүмкін. Ол өлді кетті, сауабы жалғасып тұрады оған. Екіншісі, пайдалы ілім. Пайдалы ілімнің мақсаты не болуы мүмкін? Бір адам болуы мүмкін, қаншама шәкірттер болуы мүмкін. Не болмаса бір кітап жазу мүмкін. Үшіншісі, өз өлгеннен кейін өзі үшін дұға тілейтін ізгі ұрпақ деген. Ал бұл ізгі ұрпақ болу үшін ол қандай тәрбие алу керек? Ислам тәрбиесін алған адам болу керек. Біз ертең өлеміз, бәрі ақиқат. Біз өлгеннен кейін бәрі тарап кетеді. Сол уақытта кім біз үшін Ясин сүресін оқитын? Әлбетте баламыз. Досымыз оқыса оқыр. Бірақ ең жақын кім бізге? Баламыз. Сол үшін баламызға не істеу керек? Жас кезден бастап білім үйретуіміз керек, Құран үйретуіміз керек. Қазіргі заманда көптеген балалар немен отырады? Өкінішке орай телефонмен шұқылап отырады. Бос нәрсе көріп жатыр. Бос нәрсе, қайдасы жоқ, дым пайдасы жоқ нәрселерді көреді. Дым пайдасы жоқ. Одан да келіп, мешітке алып келіп үйрету керек. Ұстазға беру керек, тапсыру керек. Неге ертең ол бала бізге одан сауап жеткізеді бізге Алла тағала? Енді мынандай бір мәселе. Бұл жерде біз хадистерді жалпы қарайтын болсақ, Құран оқыған пайдалысы жайлы, Құран оқудың жақсы жағын айтып жатырмыз. Енді бір мынандай бір мәселе бар. Кейде Құран оқыған Құран аяттарымызды өзіміз амал етпейміз. Пайғамбар Анас ибн Малик не дейді? Роббаталил Құран уал Құран йалъанухум. Қаншалаған Құран оқитын адамдар бар, бірақ өкінішке орай Құран оларды лағнет дейді. Қаншалаған Құран оқиды адам өзі, бірақ Құран оны лағнет дейді. Және басқа бір сөзінде Аль-ғариб хул Құран фи джауфил фаджир. Таңғалатын бір нәрсе бар дейді да. Құран дейді, күнәһарлардың ішінде ғой, күнәһарлардың жүрегінде тұр. Яғни күнәһар адамдар Құран жаттап жатыр. Мысалы, біз қаншама Құран жаттаймыз, Құран оқимыз, бірақ амал етпей жатырмыз. Амал етпей, іске асырмай жатырмыз. Ертең есебі бар әр нәрсенің. Оны да бір ескеру керек. Оны да не істеу бір ескеру керек. Сол үшін ғалымдарымыз айтады, білесіздер, бізде ертең жәннат қайда алып баратын, тозаққа қайда алып баратын періштелер бар. Сонда дейді, забания деген тозаққа дейтін періштелер бар. Олар дейді, бірінші мынау мүшриктерді қояды, Құран оқыған, Құран жаттаған адамдарды бірінші айдайды дейді тозаққа. Не үшін? Әлбетте түсініп, неге амал етпегендігі үшін. Оққан нәрсесін амал еткен жоқ. Басқа бір жол, оққан жаттаған Құранын басқа бір жолға пайдаланды. Дүниеви бір жолға, дүниеви пайда үшін пайдаланды. Соның не бір есебі бар екен қияметте. Және бір сондай бір хадис бар, өте ауыр хадис. Акфару мунафики хазил уммати қурауха. Бұл үмметтің көптеген мұнафықтары, екі жүздері кімдер? Құранды толық жаттағандар, Құран оқитындар деген. Яғни бұл жерде мақсат бәрін айтып жатқан жоқ. Сондай бір Құран оқитындар бар, рия үшін, бір дүниеви пайда үшін оқиды деген. Және бір ғалымдарымыз былай деген екен. Иннал абда ла ятлу аль-Құрана фа йалъануху нафсуху ва хуа ла яъламу йақулу ала лаънатуллахи аль-золимин. Сонда бір Құран оқитын адамдар бар. Құран оқып жатады осылай. Бірақ ол Алла тағаланың аяты бар дейді Құранда. Алла тағала не дейді Құранда? Сақ болыңдар.
расында залымдарға Алла тағаланың лағнеті болсын деген аят бар. Өзі залым, өзі Құран оқып жатыр. Және сол аятты саймасай оқып жатыр. Залымдарға Алла тағаланың лағнеті болсын деп. Ол өзі-өзіне лағнет тілеп жатыр деп. Құран оқып арқылы. Және не дейді? Құнажағалы лағнет Аллахи алейл казибин. Өтірікшілерге, жалғаншыларға Алла тағаланың лағнеті болсын дейді. Қаншама өтірік айтып қойдық. Қаншама ғайбат кетіп қалды. Қаншама күнәстедік. Аятта соларға қарсы жаза бар. Бірақ біз соны біле тұрып аятты оқимыз былай. Ал сол жазаны өзімізге тілеп отырық. Және Тәбір хадисі Ибн Масғуд радиаллаһу анху не дейді? Әнзәлел Құрану алейхим лиъмалу бихи. Жалпы Құран бұл адамзатқа не үшін түсті бізге? Амал ету үшін. Ішіндегі аяттарды оқып түсіну үшін. Біз не үшін намазда жыламаймыз? Біз не үшін намазда қатты ойланып бойға толғанбаймыз? Себебі біз біріншіден көп күнә істейміз, көп күнә. Одан қалды жаттап отырған Құранның мағынасын түсінбейміз біз. Біз намаз оқыған кезде бір Фатиханың болмаса ықыластың мағынасын түсініп тұрып оқымаймыз. Сол үшін біз жыламаймыз намазда. Біз оқи саламыз, залдатып болды, бітті. Ал сахабалар, ғалымдар келеді кітаптарда. Бір аят үшін алты айлап бойы тұрған намаз бұзақ оқиды сөйтіп. Бір түн бойы қателеспесем, сахабалардан келеді Ибн Масғуд. Сол кісі мынандай бір аят болған, әй күнәһарлар, мұсылмандардан бүгін қиямет күні сипаттап жатыр да Алла тағала. Мүминдерден айырылыңдар, бөлініп қалыңдар деген кезде осы аятты оқып түні бойы ойландым дейді, шатастым, не болады екен деп ойланып. Олар не үшін? Өйткені олар мағынасын түсінді. Мағынасын біліп оқып жатыр. Бізде солай жаттаған қысқа бір аяттарымыз болса да оның мағынасын білуіміз керек. Біз енді намаз бастап оқығаннан кейін жаңағы Құранның 30-шы пара дейді ғой, соңғы жақ бөлігін жаттағаннан кейін қысқа-қысқа сүренің. Оның мағыналарын білуіміз керек. Бірақ ғалымдар жайда жай айтпаған, мынау Құран өзі неше параға бөлінеді? 30 пара. Иә? Пара деген айтып кетейін, бөлік мысалға бір парада 20 бет болады. 30 парада қанша бет бар есептеңіздер. Енді айтады. Сол осы 30-шы пара өте ауыр. Яғни неге ауыр? Өйткені қияметтің белгілерін сипаттаған. Айдың жарылуы, күннің жарылуы, жердің жоқ болып кетуі, тағы не бар басқаша. Бірақ біз оның мағынасын түсінбейміз, сол түсінбегеннен кейін біз не жыламаймыз намазда. Намазда жыламаймыз. Және бір мынандай бір оқиға бар, қараңыздар. Не дейді? Расында сендер дейді. Құран оқисыңдар, Құранды мынау Фатихадан бастап, мысалы алда Рамазан айы келе жатыр, басқа ай. Құран хатым ету деген бар, бастан соңына дейін оқып шығу. Сендер дейді, инна ахадукум яқрау аль-Құрана мин фатихатихи илал хатиматихи ма йасқуту минху харфан. Сендер Құранды басынан бастап, Фатихадан бастап, насқа дейін 600 бет па оқып шығасыңдар. Бірде бір әріп түсірмейсіңдер, бірде бір харекет түсірмей оқып шығасыңдар. Бірақ дейді сендердің амалдарың түсіп кетті дейді. Амалдарың жоқ дейді сендердің. Сендер оқып отырып, қазір мен бір әріп тастап кетпейін, бір әріпті қате оқып қалмайын, ережені қате оқып қалмайын деп іштерін ойлап отырасыңдар, бірақ амал етейін деген ешкімде жоқ дейді. Ешкім амал етейін қазір мына аятқа деп ешкім ойламайсыңдар дейді. Қандай ауыр сөздер бұлар? Және тағы ғалымдарымыз не дейді? Сахабалардың заманында білесіздер, дін енді келгеннен кейін кейбір сахабалар болды, сол надандық дәуірмен өмір сүрді. Абу Бәкір секілді олар иман етті бірден. Омар секілді басқалар. Олар айтады, біз Құраннан алдын иман еттік. Құран түспей тұрды оған дейін, иман еттік пайғамбарға, Аллаға. Кейін иман еттік, кейін Құран түскен кезде біз сол Құрандардың үкімдерін мынау халал, мынау харам, мынау болады, мынау болмайды, соған бәрін амал еттік. Ал бізден кейінгі буындар, оларға Құран түспейді, бірақ иман жоқ дейді олар. Құран түсіп қойды, сол үшін істеді, амал етпейді дейді олар. Ал біз иман еттік, одан кейін барып іске асырдық деп жатыр. Сол үшін құрметті жамағат, әрбір оқыған нәрсемізге, жалпы естіген нәрсені амал етуіміз керек. Мынау ертең неге? Жаңа айтты ғой пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, ертең шафағат жетеді Құран, бірақ ертең онда сұрауы да бар. Ол қалай сұрауы? Амал етпесек әрине. Амал етпесек, сол бір бұл амал етпей, екіншісі дүниеуи іске пайдалансақ Құранымызды. Сол не? Ертең бізге не өкініш болып келеді. Және де басқа бір хадисте ла хасада илля фи ифнайни. Екі адамға біз айттық жалпы тақыр уағыздарымызда, ешкімге қызғанышпен қарауға болмайды, тек қана екі адамға ғана қызғанышпен қарауға болады. Оның біріншісі кім?
ورجل أتاه الله القرآن сондай бір адам бар Алла тағала Құран берген яғни Құран бергендегі мақсат Құранды толық жаттады үйренді сөйтіп ол олада не істейді сол Құранмен фахуа яқуму бихи ана ал-лейл ва ана ан-нахар олада күні бойы түні бойы сол намазда жаттаған Құран оқып отырады бұған қызығу керек қызыққанда қалай осы секілді болайын болмаса балам да осы секілді болсын дегендей және екіншісі ورجل آتاه الله مالا сондай бір адам бар Алла тағала малды не берген оған А ол мал несін істейді ол? Ол түні бойы, күндіз бойы Алла жолында жұмсайды. Бұл жерде бізге керек несіне, яғни Құран жаттаған адамға көрдіңіздер ме қызығу керек, қызғанышпен қарау керек оған. Және енді бір хадис бар, пайғамбарымыз мынау Құран жаттаған адамдарды сипаттайды, төрт түрлі адам бар. Естігенде боласыздар. مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل أتريجة. طبعاً Құранды оқыған мүмин адам, Құранды оқыған мүмин адам өтірігі деген мынау апельсин секілді. Яғни, сырт келбеті де әдемі, дәмі де әдемі, иісі де әдемі. Бұл бір. Екіншісі. Сондай бір мүмин бар. Екіншісі, وَمَثَلُ الْمُؤْمِنِ الَّذِي يَقْرَأُ الْقُرْآنَ كَمَثَلِ التَّمْرَةِ. Біріншісі мүмин, Құран оқитын мүмин, мұсылман адам. Екіншісі, Құран оқымайтын мұсылман адам. Яғни, бұл адамның мұсылман ғой енді ол. Бірақ бұл адам не секілді дейді? Құрма секілді дейді. Яғни бұның иісі жоқ, бірақ дәмі бар. Құрманың иісі жоқ, бірақ тәтті. Бұл екеуі кетті. Енді кезекте وَمَثَلُ الْمُنَافِقِ الَّذِي يَقْرَأُ الْقُرْآنَ كَمَثَلِ الرَّيْحَانَةِ Ал енді мынау Құран оқитын мұнафыққа келетін болсақ, екі жүзді. Ол не секілді дейді? Мынау ащы бір өсімдік секілді. Ол не? Иісі бар, иісі әп әдемі, бірақ дәмі жоқ. Иісі бар, дәмі жоқ. А соңғы төртіншісі وَمَثَلُ الْمُنَافِقِ الَّذِي لَا يَقْرَأُ الْقُرْآنَ كَمَثَلِ الْحَنْظَلَةِ Ал енді мынау Құран оқымайтын мұнафыққа келетін болса ол не дейді иісі де жоқ тағамы да жоқ сондай бір жеміс секілді деп сипаттайды пайғамбарымыз енді бір соңғы бір сөзімізді бір оқиғамен аяқтайтын болсақ бірде имам Қаддам деген кісі айтады мен дейді бір мешітке кіріп қалдым енді қараңыздар мысалға мешіт кірді ол дуалдың ар жағында отыр бер жағында бір адам намаз оқып жатыр сөйтіп мен отырмын бір кісі тыңдап отырмын намаз оқып жатыр бірде қараймын құранның үште бірін оқыды бірінші ракағатта қызығып бара жатырмын қараймын қараймын соңғы жағына келіп қалды сөйтіп бітірді бұл кім болды екен бұрылып қарасам кім дейді имам Абу Ханифа дейді қарасаңыздар олар қандай олардың уақыттарында береке бар еді біздің уақытымыз ішінде керек берекет жоқ сол үшін не қолдан келгенше құран жаттап қалу керек оқып қалуымыз керек үйренуіміз керек қолдан келгенше ал ғалымдар қандай болған олар рамазанда білесіздер 60 рет хатым еткен деген бар көптеген хатым етті деген бар құранды ал біз деген бір айда әрең деген өзінде де әрең бітіреміз бір құранды ал олар ғалымдар қандай еді керемет еді өте ша алла тағала баршамызға оқыған құранымызға амал етуді нәсіп етсін баршамызға сол құранға түсуді нәсіп етсін құрметті жамағат қолдан келгенше оқу керек мешітте сабақтар бар сабақтар басталып жатыр тіркелу керек үйренейік үйретейік басқаларға да неге бұл жақсы іс қой жақсы ма сол үшін алла тағала баршамызға разы болсын уахира дауана әлхамдулиллахи роббиль аламин амин аллаху акбар